Ё-моё, ема! Пиздец. Бәріне сәлем, достар. Короче, сіздермен бүгін мен, Клэшер нүкте kz арнасы, және жаңа, ё-моё, золотой сундук ашып отырып, шахтерді ұстап алдым. Ё-моё, ема. Ну, короче, сіздерге айтайын, мен қазір түсіріп жатырмын, бірақ мен түсіріп жаңа, енді былай, жаңағы қалай айтатын еді, шығып кеттім да, сосын былай қайтадан кірдім. Анау басады ғой ортадағы кнопканы ше, соны, короче, бар ғой, ойлап жатқанмын, ледяной маг түссе екен деп золотой сундуктан жай, бірақ түспейді деп. Короче, золотой сундук түсті, шахтер, ё-моё, бір штук түсті, екінші уровеньге дейін көтеріп кетті. Ё-моё, я в шоке, я в шоке. Бірақ ледяной маг, новый легендарка түссе, бір кайф болатын еді. Ал біз кеттік, және де менде 12 331 ақша бар, және де біз, конечно, шахтерді качать ететін боламыз. Ал және де біз на память мен скриншот жасай салайын енді былай, және де біз көтереміз. Кеттік, жүр. Ай, екінші уровень шахтер, е, кайф, базар жоқ. Менде енді екі легендарка, екінші уровень Спарки және де шахтер. Е-мое, қуанып жатырмын, базар жоқ. Сіздермен бүгін болған мен, Клэшер нүкте kz арнасы. Және де, достар, және де новый акцияны қараңыздар: 150 кристаллға 100 штук мега миньонды алуыңызға болады. Және де мындай аңыз бар, яғни сіздер, яғни мысалы, легендарка түскен видеоға лайк бассаңыздар, келесі күні немесе бір күні сіздерге де легендарный карта түседі. Так что тексеріп көрейік, лайк басыңыздар, мүмкін, сіздерге де легендарный карта шығып қалуы мүмкін. Амандықта жолыққанша, келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар, достар.